Құрметті, тікелей эфирдеміз, бағдарламамызды әрі қарай жалғастырамыз. Кезекті меймандарымызбен таныс болыңыздар. Студиямызда қонақта Қазақстан Республикасы Қарулы күштері бас штабы тәрбие және идеологиялық жұмыстар департаментінің аға офицері Ғалымжан Жұмабаев және тәрбие және идеологиялық жұмыстар департаменті басқарма бастығы Мұрат Абдымаликов. Қош келдіңіздер, қайырлы таң дейміз. Енді биылғы жылы Қазақстан Қарулы күштерінің 30 жылдығы. Жалпы енді осы төңіректе әңгімемізді өріп өтсек, қазіргі кәсіби армиямыздың әлеуеті қалай, сонымен қатар жастарға тәрбие жұмыстары қалай беріліп жатыр. Жалпы кезінде мен мектеп кезінде оқыған кезден де айбын жасұлан секілді клубтар болды ғой. Балаға осы мектеп кезінен бастап әскери тәрбие деген дүние жақсылап сіңірілу керек, берілу керек қой. Осы тақырыпты бастайық. Әскер қатарына дейінгі жастарды әскери патриоттық даярлау бұл барлық мемлекеттік органдардың барлығымен бірлесіп атқарылып жатқан жұмыс. Бұл мемлекеттік көлемде жүргізіліп жатқан іс-шаралардың, соның ішінде қорғаныс министрлігі өзінің үлесін ауқымды түрде қосып жатыр. Ол ең бастысы осы тәрбие бұл дүниеге бала келгеннен бастап беріледі ғой. Ананың, ата-анамыздың, ата-бабаның қанымен, солардың сүтімен келеді балаға деген тәрбие. Одан кейінгі тәрбие бұл мектеп жасына дейінгі тәрбие орындарында бала бақшалардан басталады, одан кейін мектеп кезінде беріледі тәрбиенің барлығы да. Осы ұстаздармен жетеді, олардың бойына сіңіріледі. Одан кейінгі осы әскер қатарына жеткен кейінгі дейінгі қазіргі кездегі тәрбиелі әскери патриоттық тәрбие бойынша қорғаныс министрлігі 2015 жылдан бастап айбын жастар жиынын өткізіп келеді. Осы соңғы кездері еліміздегі пандемияға байланысты сол айбын жиындарының барлығы онлайн түрде өткізіліп жатыр. Қазіргі кезде осы басқа да мемлекеттік органдардың барлығын құрастыра отырып, барлығы атсалыса отырып, қазіргі кезде осы патриоттар мекені деген облыстар арасындағы жеңімпаздар айқындалып жатыр. Осы үстіміздегі жылғы да неде жарыс қой облыстар арасында. Облыстар арасындағы патриоттар мекені деп осы жас сарбаз ұйымдарының солардың әскери патриотты жұмысына белсенді араласқан әкімдіктердің барлығы да облыс көлемінде сондай патриоттар мекен деген жарыстар ұйымдастырылды. Және де биылғы жылғыны Шымкент Түркістан облысы жеңіп алды. Және де осыған байланысты тағы да айтылып өтетін қорғаныс істері жөніндегі департаменттер солар көптеген атсалысып әскери патриоттық жұмыстың жандануына және де мектеп қатарындағы олардың үйірмелер ашуға және де олардың арасында тағы да сыныптар ашуға өздерінің жастар бас сыныптарын ашуға атсалысып жатыр. Және де соңғы кездегі тағы бір жаңалық бұл смарт сарбас жастардың арасындағы ғылыми техникалық және де инновациялық технологияларға көбірек көңіл бөлініп жастардың өздерінің ойларын, олардың жетістіктерін жоғарыға және де барлық мемлекет көлемінде олардың еңбектерін паш ету мақсатында осындай смарт сарбаз ұйымдары жұмыс істеп жатыр қазір. Өздерін жасаған роботтарын көрсетеді, өздерін жасаған қолдан жасаған, өздерін ойлап тапқан өнерлерін көрсетеді. Әскери үлкен өмірге қадам баспас бұрын кез келген мысалға мектеп оқушысы осындай мектепшілік әскери дайындық ұйымдарына өтеді, сосын барып үлкен өмірге мысалға қадам басады. Қазіргі кезде мысалға статистикаға барлығына қарайтын болсақ, осы жас сарбаз қатарында болып қазіргі кезде әскер қатарында қызмет атқарып жатқан әскери қызметшілер де бар, жас сарбаздарымыз бар. Және де әскери оқу орындарында, жоғарғы оқу орындарында білім алып осы жас сарбаз үйірмесінен кейін өздерінің білімдерін әскери нағыз маман болам, патриот болам, елімнің қорғаны болам деп өзінің білімдерін жалғастырып жатқан жастарымыз аз емес. Бұл 7-ші сыныптан қателеспесем қабылданады иә мектеп оқушысы? Мектеп қабырғасынан басталады иә. Жақсы. Енді жаңа айтып кеттік, Қазақстан Республикасы Қарулы күштерінің 30 жылдығы деп, енді 30 жылдықтың аясында осы бір қандай да бір шаралар өткізіле ме? Әлі де жастардың бойына осындай бір әскери тәрбие беру немесе осы бір қарулы күштерімізді насихаттау мақсатында шаралар өте ме? Қарулы күштеріміздің жақсы атап өттіңіз, 30-шы 30 жылдығы деген ол мерейтойлық. Биыл дайындық қамындамыз. Ел тыныш, жұрт аман кезде осындай еліміздің қарулы күштерінің жетістігін, қандай жетістіктерге жеттік, қандай деңгейге көтерілді әскеріміздің деңгейі, осының барлығы осы 30 жылдықтағы жеткен жетістіктің барлығын паш ету мақсатында
үстіміздегі жылы парад ұйымдастырылады деп жоспарланып жатыр. Және де осы 7 мамыр күні президенттің жарлығына қол қойылған күн, сол күннен сол күнді атап өткенге дейін, және де алдағы Ұлы Отан соғысының жеңісінің мерейтойлық үстемдігін кезінде де осы барлығы ардагерлерге құрмет көрсету, және де осы бұрынғы өткен ата-бабаларымыздың барлығына тағзым ету соған байланысты болады. Биылғы үстіміздегі жылы Талғат Бегелдиновтың 100 жылдығы болады. Мәншүк кешегі өткен апкелеріміздің, және де Хиуаз Доспанова апамыздың 100 жылдығы биыл. Қабанбай Батыр атамыздың 330 жылдығы болады. Сол сияқты мерейлі тойлармен барлығын байланыстырып, әскери патриоттық жастар ұйымдарын араластыра отырып, барлық мемлекеттік органдардың барлығын тарта отырып, осы еліміздің көлемінде, ел көлемінде, мемлекет көлемінде сондай жақсы іс-шаралар ұйымдастырылатын болады. Жақсы. Енді мына әскери тәртіп деген нәрсеге тоқталсақ, бұл қандай болу керек, қалай жүретін нәрсе өзі? Қалай қалыптасатын нәрсе? Әскери тәртіп дегеніміз бұл Қазақстан Республикасының заңдары, қарулы күштеріміздің жарғылары бар. Соның тәртібін белгілеген, соның талаптарын орындау, бұлжыт бой орындау. Оған жас сарбаздарымыз жанұясында дайын болу керек. Жанұясынан тәрбиеленіп, әке-шешесінің қолынан таңертең тұру, уақытылы тамақ ішу, күнделікті жұмыстарын атқару, осының бәрі тәртіп болып есептеледі. Отбасындағы тәртіптің әскери тәртіпке тікелей қатысы бар? Тікелей қатысы бар. Әскерге келген кезде ол моральды түрде уже дайын болады. Мысалға келгенде әскерімізде. Сол себептен ол жанұядан бастап тәрбиелеген әскери тәртіп содан басталады. Әскери тәртіп әрине ауқымда кешенді мәселе. Бұл жерде заңдарға сәйкес орындау. Әскер деген жалпы тәртіп қалай өзі? Көрермендерге айтып берейік. Нешеде тұру немесе? Бауыржан атамыздың сөзімен айтқанда тәртіпке бас иген құл болмайды деді. Бұл енді бастысы әскери ұжым болғаннан кейін барлық жерде де тәртіп болу керек. Ең біріншіден тәртіпке бас ию керек. Біріншіден командирлерін берген бұйрығына әрқашанда дайын болу керек. Елін қорғауға, әрқашанда сапқа тұруға, осындай сапқа тұрғаннан кейін барлығына мойынсынып, әскери қызметін барлық ауыртпашылығын көтеру керек. Ол жас сарбаз әрқашанда әскер қатарына келгеннен кейінгі өмірінің барлығы сол келген күннен бастап осы әскери тәртіп қана емес, оларды жан-жақты қамтамасыз ету, олардың жақсы білікті маман болып шығуына, келешекте білікті азамат болуына, елінің нағыз елін сүйетін патриоты болып тәрбиеленіп әскер қатарынан кейін ол азаматтық өмірге барған уақытта белгілі бір мамандық иесі болып осы әскердегі алған ілім-білімінің барлығын жалғастыруына біз өзіміздің көмегімізді береміз. Солай деп айтсақ болады. Антқа адалдық. Антқа адалдық. Сонымен қатар енді жалпы отанды қорғау әрбір азаматтың парызы дейміз. Бұл конституциялық міндет. Сонымен қатар бұның ар жағында елге деген махаббат, отанға деген махаббаттың шығатын белгілері айналып келген кезде сол отбасынан алатын тәрбиеден бастау алатын секілді барлығы да. Енді қазіргі таңда жастардың әскерге деген құлшынысы қалай? Кей жағдайда үлкендер сынға алып жатады, қазір азайып кетті, ынтасы жоқ деген секілді. Ол әскерге қатарына дейінгі жастардың тәрбиесі жаңа айтылып өтті. Сол сияқты бұның барлығы тәрбие отбасынан беріледі. Және де әскер қатарына неге келушілердің саны азайып кетті емес, қазіргі кезде ондай ескерілмейтін бір жерлерде мысалға бір оқиға болса, оны үлкен мемлекет көлемінде көтерудің оның мағынасы аз деп ойлаймын. Өйткені бұның барлығына әскер қатарына келетін жастарды осыған баулуға, тәрбиелеуге барлығына ол барлық мемлекеттік органдар болып күш салысып, атсалысып жатыр. Енді сонымен қатар мынау мектептегі жаңа айтып кеткендей осы әскери клубтардың барлығы да енді осыған бастау ғой. Мысалға жоғары оқу орындары бар түрлі. Бұл жерде жаңағыдай білім алғаннан кейін әскери өмірге келгеннен кейін былайша айтқан кезде әлеуметтік өзінің жағдайлары да бар деген секілді. Бұл енді мемлекет тарапынан осы әскерлерге деген үлкен қолдау мен көмек емес пе? Дәл солай. Қазіргі кезде әскердің әлеуметі бұрынғы
92 жылмен салыстырғанда 30 жылдың көлемінде барлық әскерге барлық жағдайлар жасалып жатыр. Және де әлеуметтік деңгейде жағдайлар жасалып жатыр олардың барлығына. Қазіргі кезде әскердің түр сипатына да және де әскери техникамен қамтамасыз ету және де жан-жақты қамтамасыз ету бойынша барлық жағдайлар жасалып жатыр деп айтсақ болады. Рахмет дейміз студиямызға келгендеріңізге. Құрметті көрермен, студиямызда қонақта болған Қазақстан Республикасы Қарулы күштері бас штабы тәрбие және идеологиялық жұмыстар департаментінің аға офицері және тәрбие және идеологиялық жұмыстар департаментінің басқарма бастығы Мұрат Абдумаликов, ғалымжан Жұмабаев. Студиямызға келгендеріңізге алғыс білдіреміз. Рахмет айтып өттік. Осы әскеріміздің тыныс тіршілігін насихаттап, жас сарбаздарымызға осы өмір тіршілігі туралы көп айтып жатқандарыңызға. Енді жас сарбаздар болашақ әскерге дейін осыны әскери бөлімнің өмірін өстіп таныс арқылы өздері моральды түрде дайындайды. Осыны насихаттағандарыңызға үлкен рахмет айтамыз. Рахмет. Қазақстан Республикасы қарулы күштерінің 30 жылдығы биылға құтты болсын дейміз мерейтойларыңыз. Рахмет сіздерге де. Еліміздің барлығына тек барша жақсылықты тілейміз. Дендеріне саулық. Еліміз, жұртымыз тыныш болсын, бейбіт заман болсын. Қарулы күштеріміз жасай берсін. Рахмет. Ел аман болсын, жұрт тыныш болсын.